сұрақтарына шығасыздар. Ол мәселе ол пропедевтикада ғана емес. Пропедевтикада ол басы, кейін пациентті сіздер талдауға келесіздер ғой, 4-ші курстарда, 5-ші курстарда сіздерде болады ғой, ылғи конференцияларда жүресіздер, сол кезде сіздер пациенттеріңізді талдайды, сол кезде оң жағында тұрасыздар. Бұл пропедевтикадан үйрену керексіздер, сіздер қайда тұру керек. Мына жағына алдына шығып алуға болмайды. Енді біздің пропедевтикаға қатысты бірінші кеуде клеткасының қарау деген сұрақ бар сіздерде. Олар бұл сұрақтардың бәрі экзаменде бар. Экзаменде осы сұрақтар осымен қалай айтам, солай келеді. Бірінші кеуде клеткасын қарау кезінде оның пішінінің қандай тұлғаға сай екенін дәлелдеу керексіздер. Содан кейін қыздар, қазірден бастап үйреніңіздер. Пациент сіздерге робот емес, сондықтан сол пациент бойынша сөйлеп үйреніңіздер, және бір айдаладағы үшінші лицомен сөйлемеңіздер. Міне алдарыңызда пациент тұр. Осы пациентті дәлелдейміз. Енді кеуде клеткасының қандай пішінге сай екенін, қандай конституцияға сай екенін дәлелдеу үшін бірінші біз эпигастральды бұрышты тауып аламыз. Ол қабырға доғасын алдына келіп қосқандағы бұрыш, эпигастральды бұрыш дейді. Нормада бұл бұрыш әртүрлі градусты құрайды. Нормада нормостениктерде 90 градусты құрайды. 90 градус деп отырғанымыз міне келіп қостық, үшбұрыш пайда болды, үшбұрыштың бұрышын есептейтін болсақ 90 градусқа. Келесі қабырғалардың орналасуы нормостениктерге сай болатын болса, ол қиғаш жатады. Астениктердікі былай, гиперстениктердікі былай жатады. Қазіргі жағдайда қиғаш орналасқан. Бұғананың үстіңгі және астыңғы ойығы кішкене ойыңқы болып тұр. Арт жағынан жауырыны кішкене шығыңқы болып тұр. Яғни қазіргі кездегі тұлғасы, кеуде пішінінің тұлғасы нормостеникалық тұлғаға сай кеуде пішіні. Бірінші жағдай. Екінші симметриялық. Симметриялық дегеніміз кеуде клетканың бірдей қалыпты орналасуы. Ол үшін бұғананың бірдей орналасу деңгейіне қарайсыздар. Қабырға аралықтарына қарайсыздар. Артынан жауырынның бірдей деңгейде жатуына қарайсыздар. Яғни бұл оның кеуде клеткасының симметриялығын көрсетеді. Қазіргі жағдайда кеуде клеткасы симметриялы, өйткені бірдей деңгейде тұр. Келесі, бұл симметриясыз болады қандай жағдайда? Егер ателектаз болса, пациентте бір бөлігі ішке кіріңкі болады да, бір бұғанасы түсіңкі болады. Немесе онда сколиоз, лордоз, кифоз деген омыртқа бағанының патологиясы болса да симметриялық бұзылады. Және де эксудативті плеврит болғанда мына боковой стенкаларына су жиналғанда симметриялық бұзылады. Түсінікті ғой? Сол кезде симметриясыз деп жауап бересіздер. Қазіргі жағдайда симметриялы. Келесі, тыныс алуға екі өкпенің қатысуын тексеру үшін оған тынысты алып шығарыңыз деп бұйырасыздар. Тыныс алыңыз, бұғанаға қараңыздар, тыныс алыңыз. Бұғана екі бұғана көтерілді, шығарыңыз, түсті. Арт жағынан жауырынға қараймыз. Түсіріңіз, шығарыңыз. Екі жауырыны бірдей көтеріліп түсті, бір жақта қалып кету болған жоқ. Қалып кету процестері, бір жақтық процестер болғанда, бір жаққа су, ірің, қан жиналған кезде болады. Яғни бір жақ өкпе қалып кетіп отырады үнемі. Сол кезде сіздер айтасыздар, оның тыныс алуға бір өкпесі қатыспай тұр деп. Келесі жағдай, тыныс алу типі. Ол үшін сіздер жай ғана көзбен оның тыныс алу түріне шетінен қарайсыздар. Яғни қазіргі жағдайда тыныс алу типі қандай? Ішіме қозғалып тұрған қарайды. Яғни қазіргі жағдайда құрсақтық болып тұр. Көп жағдайда ол ер адамға тән типі. 5-ші қасиеті оның пульсын ұстап, сіздер пульсын есептеудің қажеті жоқ, тек тыныс алу жиілігін анықтау керек. Бұл жағдайда 18 пен 20-ны құрау керек. Оны сосын есептейсіздер. Бұл кеуде клеткасын қарау. Түсінікті ма сіздерге? Сұрақ жоқ па? Онда келесі сұраққа өтеміз. Ол пальпация деп аталады. Қолдарыңыздың ұштарымен, яғни қолдарыңыздың сезімталдығын іске қосып, бірінші анықтайтындарыңыз кеуде клеткасының ауырсынуы. Оны анықтамас бұрын пациенттен сұрап аласыздар, кеуде бөлігіңіздің қай жері ауырып тұр деген сияқты. Пациентте ауырсыну белгілері болса, көрсетеді қолмен или айтады. Ал егер ол кісі өзі де білмейтін болса, сіздер жайлап бастайсыздар бұғана үсті аймағынан дөңгелету арқылы. Бұғана үсті. Ауырсыну бар ма деген түріне қарап отырасыздар. Кейде пациенттер көп сөйлемейді, олар ауырсынуын түрімен көрсетеді, бұғананың өзін. Өйткені бұғана сынулары болуы мүмкін. Сосын кейін қабырға аралықтарды міндетті түрде пальпациялайсыздар, өйткені миалгия, миозит деген аурулар бар. Келесі қабырғаның дағы өзін, одан кейін аралықтарын. Ешқай жерін қалдырмайсыздар, өйткені бұл пальпация деп аталады. Тағы да қабырғаның өзін, сосын кейін аралықтарын, кеуде клеткасының барлық бөлігіне келесіздер. Әлі біткен жоқ, кеуде клеткасы. Сондықтан 2-3 жерді істей салып мен пальпация жасадым деу, ол қателікке жатады. Сондықтан барлық бөлігін, қабырға аралықтарын тексеру керек. Содан кейін мына төске бекіген жерлерді де тексересіздер. Шықпаларды және төстің өзін
пальпация жасайсыздар. Өйткені лейкоз кезінде жалпақ сүйектердің ауырсынуы болады. Одан кейін қолтық аймағын, қолтықта да сіздерде кеуде клеткасы бар, бездер бар, кейде бездердің де ісінуінен ауырсынады деген сияқты. Бұларда әртүрлі себептер бар ғой. Келесі, мына жауырын үстін, бұл жерде өкпенің ұштары бар. Жауырынның өзін, сосын жауырын аралықтарына кетесіздер. Ауырсыну бар ма, жоқ па, пациент айту керек. Жауырынның астын. Келесі қарайтындарыңыз мына омыртқадан шығатын шықпалар енді. Әрбір шықпаны басасыздар, ауырсыну белгілері болатын болса, ол пациент айту керек деген жағдай. Келесі, былай ненің өсіндіні сызасыздар. Ауырсыну белгісі бар ма, қисаю белгілері бар ма, соны анықтап өтесіздерді. Айтасыздар, қазіргі жағдайда пациентте ауырсыну белгілері анықталған жоқ. Анықталады қабырға сынуы, невралгия, миалгия және әртүрлі лишайлар, тері үстіндегі остеохондрозда және құрғақ плевритте қатты ауырсынады. Олар даже сізге жоламаңызшы деген сөздерді айтады, және қабырға сынуларында да сондай әңгімелер айтылады. Құрғақ плевритте көбінесе ол ауырған жағын қысып тұрса, қабырға сынуда наоборот, ол ауырған жағын, сынған жағын ұстатқызбайды. Түсінікті ғой, осындай жағдайларды білу керек. Келесі, пальпацияның екінші түрі, ол түрі емес екінші жағдайды анықтайды. Сертімділік, кеуде клеткасының сертімділігін анықтау үшін алақандарыңызды төстің төменгі бөлігіне қоясыздар да, бір қолдарыңызды омыртқаға қойып қысасыздар. Сосын кейін екінші кеуденің жанын қысасыздар. Кеуде қолға өкпе ауалы орган болғандықтан оңай эластикалық болады. Эластикалығы қашан бұзылады? Кеуде клеткасы эмфизематозды жағдайға енген кезде бөшке тәрізденіп қалса, немесе керісінше кеуде клеткасы қатып, пневмосклероз болып, жаңағы дәнекер тінге қапталып қалса, ол қырсып қалады, онда астеникалық тұлғаға өтеді. Осы кезде кеуде клеткасын қыса алмайсыздар, сертімділігі жоғалады. Келесі жағдай, дауыс дірілі әдістемесі, оны анықтаудағы бір маңыздылық, яғни дауысты дірілдету. Дірілді ыр әрпімен айтқызасыздар. Ыр әрпін айтқан сайын дауыстың дірілі вибрация қатты береді ыр әрпі ғана. Сол кезде кеуде клеткасының тазалығын, оның жайылу, таралу сезімдерін қолмен ғана сезе аласыздар. Оның нүктелері бар. Бірінші нүкте тура бұғананың астынан қолды қоясыздар да ыр әрпі бар. Екі жақта таралу бағытын ғана қолмен сезіп өтесіздер, болды. Мына жақ екіншісі. Болды. Келесі, мына ұштары. Екі жаққа бірден таралып тұр. Сосын кейін жауырын аралықтарымыз қысасыздар да. Енді бір рет айтыңыз. Р әрпі, діріл немесе былайша айтқанда діріл екі жақта бірден таралып тұр. Таралмайтын жағдайлар, бір жақта процестер, су жиналса, ірің жиналса, қан жиналса, ол діріл мүлдем сезілмейді. Егер де керісінше бір жақта пневмония болатын болса, өкпе ателектазы болатын болса, діріл керісінше күшейеді. Түсінікті ғой? Қалыпты жағдайда екі жақта бірдей таралады деп айтасыздар. Түсінікті ма? Келесі, енді біз перкуссияға өтіп кетеміз. Мен бәрін тез айта берем, түсінбеген жерлеріңізді сұрап отырыңыз. Сұрақ қойып жіберсем болады ма? Жаңағы резистенттілік анықтадық қой. Сол кезде қолды ең бірінші былай былай қойыңыздар. Былай қойсақ бола ма? Көлденеңнен мысалға оны? Жоқ. Осылай қою керек та? Былай қысасыздар ішіне. Осы екі берін. Там же эластичность тексеру емес. Былай да тексерсеңіздерді болады. Көлденеңде қойсақ қате емес, иә? Ыңғайлысын былай деп айтып тұрмын ғой. Ыңғайлы болғаныңыз сеңіздер. Келесі перкуссия. Перкуссияның екі түрі бар. Ол салыстырмалы және топографиялық деп аталады. Салыстырмалы перкуссия екі өкпені салыстыра отырып патологиялық үрдісті анықтау. Салыстырмалы перкуссияның күші міндетті түрде орташа болады. Оның нүктелері бар. Қазір мен айтып отырамын. Бірінші нүктесі бұғана үсті. Перкуссия күші орташа. Енді перкуссияны жасаудан бұрын сіздер оны білмейді деп ойламаймын, бәріңіз білесіздер. Мына саусақтың ортаңғы саусақты қалақша ретінде аласыздар да, бір саусақты балғаша ретінде. Балға соққан кезде мына буын өте бос тұрады. Балғаны бүйтіп алып ешкім ұрмайды, сондықтан бос болады. Сол сияқты бұндай әдістеме. Бірақ оның ортаңғы саусағын мына фаланганың буынға емес сүйегіне ұрып, саусақты жанастыра отырып істейсіздер. Екі рет қана ұрасыздар, әрі қарай ұрудың қажеті жоқ. Енді мына сүйек тексересіздер. Бұл топографиялық. Жоқ, бұл салыстырмалы. Өйткені лекцияда кеше айтты, что топографиялықта сүйектің үстіне ұрады, и қабырға аралықтың ұрады.
Жоқ, оны қазір айтамын, сіз түсінбей тұрсыз. Екіншісі, мына бұғаданың өзі, үшінші нүкте төстің қырынан 1 сантиметр сыртқа ғана аласыздар. Бірінші қабырға аралыққа түсесіздер. Ол кетті. Одан кейін екінші қабырға аралықты тауып аласыздар. Екінші қабырға аралықты табу оңай. Линея парастерналис дегеніміз стерналис пен медиаклавикуляриздің ортасынан өтетін сызықты стерналис, парастерналис деп атайды. Және мына төстің тұтқасы мен денесінің қосылған жерінде осындай ойық пайда болады, иә? Сол ойық Людовик үшбұрышы дейді. Соған келіп түсесіздер. Ойық қой. Екі жақ пока бірдей. Үшінші нүкте медиаклавикуляризге түсесіздер. Ол мына жерде. Бұғана орта сызығы үшінші қабырғалық. 1, 2, 3. Мына жаққа түсесіздер. Үшеу кетті. Әрі қарай жүрек бар, маңыздылық жоқ. Әрі қарай түсеміз деп айтпаңыздар, қолтық ойығына өтеміз. Қолтық ойығына өткенде қолтықты ашу керек. Ойықты білесіздер ғой, иә? Ойыққа дәл түсесіздер. Онда қолдарыңыз вертикальді орналасады. Қазан жақтан көресіздер. Мына жақта. Міне былай. Екі жақ бірдей дыбыс күші. Енді қабырға аралыққа түсеміз. Нешінші қабырға аралық маңызды? Қазір айтамын. Жетінші. Сегізінші. Дыбыс күші қалай? Өзгерді ма? Өзгерді. Қай жақта? Мына жақта. Бұл жақ қандай болды? Ашық. Үшінші қабырғаны. Мына жақ өте болды. Так? Неге болды? Өйткені бұл жерде не бар? Бауыр бар. Бауыр бар. Дұрыс айтасыз. Сегізінші қабырға аралыққа дейін ғана жасаймыз. Әрі қарай тіптен тығыздалып кетеді, тұйықталып, өйткені бауыр болған сонда кішкене мына жақ өзгерді. Әрі қарай жасамайсыздар. Одан кейін жауырын үстіне барасыздар, өкпе ұштарына. Жауырын аралықты ашасыздар да. Жауырын астына түсесіздер. Дыбыс күші бірдей. Құлақтарыңызбен естідіңіздер. Яғни арт жағынан 9-шы қабырға аралыққа дейін ғана түсесіздер. Әрі қарай өкпе ұштар кетіп қалады. Маңыздылығы жоқ. Өкпеде қазіргі жағдайда ашық өкпелік дыбысты естідік. Ол нормада естілетін ашық дыбыс. Ешқандай патологиялық дыбыстарды естіген жоқпыз. Қандай болатынын сіздер оқып білесіздер. Мен әрі қарай кете беремін. Келесі топографиялық перкуссия. Өкпенің төменгі шекарасы, жоғарғы ұшы және экскурсиясын анықтаудың әдістемелері бар. Бірінші, сол жақ оң жақ өкпені алайық. Сол жақтан екі сызық алынып тасталынады. Парастерналис және медиаклавикулярис. Қалған сызықтардың бәрі қатысады. Бірінші сызық парастерналис. Осы кезде сіздерге айтқан шығар, топографиялық перкуссияда сүйектің өзі және бұлшық ет кете береді деп. Тоқтатпайсыздар, былай жасайсыздар оны. Перкуссия күші жай, бұл істелуі керек. Дыбыстың енді бұл жерде ерекшелігі топографиялық перкуссияның. Дыбыстың күшінің өзгергеніне дейін жүресіздер. Және белгілеу маңызды саусақтың ашық дыбысқа қараған жағынан үнемі белгілеп отырасыздар. Мына жақ тұйық деп есептелініп отырады. Міне қоясыздар, сосын барып қолдарыңызды аласыздар да санайсыздар. 1, 2, 3, 4, 5. Бесінші қабырғаның астыңғы қырына келіп тұр қазіргі жағдайда. Нормада да солай келеді. Мынау не? Медиаклавикулярис. Дыбыс күші өзгерді. Қолымызбен ұстап жібермей тұрамыз да, санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6-шы қабырға. Келесі, аксилярис антериор, мына жерде. Дыбыс күші өзгерді. Қайтан санайсыздар. 1, 2, 3, 4, 5, мынау 6, мынау 7. Мынау 7-ші қабырға. Келесі, қолтық ортаңғы сызығы. Қолыңыз көтеріңізші. Дыбыстың күші мына жерде өзгерді. Мынау 7, мынау 8. Енді артқа қарай осылай тұрыңыз. Енді жауырынның артына. Мынау. Оны былай санай саласыздар. Қолыңыз жіберіңіз. Жауырынның ұшын тауып аласыздар. 7-ші қабырғаға сәйкес. 7, мынау қатты жер 8, мынау 9 мен ұстап тұрған. Келесі, жауырын сызығынан өлшейсіз, айта беріңіз. Жауырынның сызығын тауып аласыздар.
жауырын сызығын соң астынан дәл астынан бастайсыз. Дыбыс күші өзгерді. Тағы да белгіні қоямыз, санаймыз. Міне 7, міне 8, міне 9, міне 10. Өзі сез тұрғаншы. 10-шы қабырғаға келет, қабырға аралық деген сөзді айтпаңыздар. Кейін видеодан сұраймын. Келесі паравертебралис. Мына жақтан бастайсыздар. Дыбыс күші өзгерді. Бұл 11-ші кеуде омыртқасының тұсына келеді. Оны мына шейне позвоноктан есептейсіздер, 7 деп санайсыздар. 11. 11-ші кеуде омыртқасының тұсына келді. Бұл соңғы этапы. Егер біз барлық сызықтарды қосатын болсақ, кеуде бөлігінің төменгі шекаралары анықталады. Енді өкпенің жоғарғы ұшын бұғананы 3-ке бөлу арқылы табасыздар. Дыбыс күші жай, бұғананы 3-ке бөліп, ортаңғы бөліктен дыбыстың өзгергенше жүреміз. Дыбыс күші өзгерді. Саусақты алмай белгі қойып аласыздар. Мына жағы ашық деп есептелмейді, мына жерден қоясыздар. Осы аралық нормада анау сызғышта першеңізші 4 см құрау керек, кейбіреулерде 3 см құрайды. Міне 4 см құрап тұр. 4 см алдыңғы жағынан, арт жағынан өкпенің ұшын табу үшін мына жерде осындай ямка бар. Осы жауырынның үстінде бір ойығы бар. Содан бастайсыздар да жай перкуссия, тағы да дыбыс өзгергенше. Дыбыс өзгерді. Саусақтың ашық дыбысқа қараған жағына белгі қойып аласыздар да шейный позвоногын табасыздар. Соның деңгейінде жатады. Мына жаққа жүрмейсіздер. Бұлай және бұлай жүресіздер. Түсінікті? Келесі экскурсия қалды. Экскурсияны 3 сызықпен жасайды. Бірінші сызық бұғана орта сызығы. Мына жақтан жасалмайды. Жүрек бар. Қолтық орта сызығы, қолтық орта сызығы. Арт жағынан жауырын сызығы. Жауырын сызығынан жасалынады. Жауырын сызығы мен бұғана орта сызығының экскурсиясы 4-6-ны құрайды. Қолтықтікі 4-6-8 см құрайды. Енді бұғана орта сызығынан көрсетейін. Экскурсияны анықтау үшін бірінші өкпенің төменгі шекарасын анықтап алу керек, міндетті түрде. Өзгерді, дыбыс күші анықталды. Осы нүктені ұмытпай, пациентке тынысыңызды терең алып, кідіре тұрыңыз деп бұйырасыз, сосын бар бол демалсын. Енді демалыңыз. Терең. Осы жерден жүреміз. Болды, демала бересіз. Демалып қызып алыңыздар, асықпай. Осы аралықты өлшейміз. Нормада 3 см құрау керек. 3. Мынау доқ деп аталады, тыныс алуы. Енді мына бастапқы нүктені жібермейсіздер. Пациентке айтасыздар, тыныс алып шығарыңыз дегенде, осы дыбысты күшінен ашыққа қарай жүресіздер. Ал демалыңыз, терең демалыңыз, шығарыңыз. Аралық демала беріңіз. Осы аралық тексерейік. 3,5. 6,5 болды. Нормадағы аралық мынау. Өкпенің жылжуы. Алға тыныс алу және шығару жылжымалы осы. Бұл нормада 6 см-ге дейін бар. 4-6. Енді уже 3 болатын болса, общийін айтып жатырмын. 3 болатын болса, уже ол кісі ұзақ жылдан темекі тартады. Или басқа да процесс бар. Немосклероз бар. Эмфизема бар. Түсінікті ма? Енді әрі аускультацияға өтейік. Бұлардың бәрі түсінікті болса, өздеріңіз айтып тұрсыздар. Жай простой файндоскоп алып беремін сіздерге. Әркімді көзінде болу керек, өйткені сіздер қалған нөмірлеріңізде оны пайдаланасыздар. Менікі жай ғана соны пайдаланасыздар. Файндоскопты ұстағаннан бұрын сіздер оның жақсы естілетінін тексеріп алған шығарсыздар, құлақтарыңызға салып. Сосын құлаққа өте ыңғайлы болу керек файндоскоп. Оның бағасы емес. Мәселе мынаның жарғақтың жақсы естілетінін. Енді қараңыздар, бұны әбден
дұрыс есту үшін біріншіден бөлмеде жарық және тыныштық сақталу керек. Егер де адамдарда түк көп болатын болса, бар ондай адамдар, шашадыңыз ба? Гипертрихоз сулау керек, Түгі көп адамдардың түгін алу керек, өйткені ол кедергілер жасайды. Жүн дейсіз бе? Жүн айтасыз. Иә. Оны сулайды обычно. Сулауға да болады, алу керек. Мысалы, көп нелер болатын болса, оларды аласыздар. Сулауға да болады. Сосын кейін орташа демалыспен тынысты алдырып тұрасыздар. Терең демал деп айтуға болмайды. Бас айналып құлау мүмкін. Енді нүктелері қандай? Нүктелері салыстырмалы перкуссия жасаған нүктелермен жүріп өтеміз. Бірақ ол аускультация нүктелері деп аталады. Жаңағы нүктелер ғой. Мынау ғой. Орташа демалып тұрмыз. Өте жақсы естіліп тұр. Өте жақсы. Тынысы. Уже бауырдың кедергісі бар. Жан естіліп тұр. Енді арт жағын бұрасыздар да, тура жауырынның үстіне қоясыздар. Дәл сол нүктелер ешқандай бір аспаннан келетін нүкте жоқ. Бұрыңыз, өкпе үстінен везикулярлық тыныс естілді. Ол қандай? Ол фарпне ұқсас, өте жұмсақ, үрлемейлі деп тұрған сияқтысыздар. Прям фа-фа-фа емес деп тұрады. Оны бір ауызбен бір аузыңызды кішкене үшкірлетіп үрсеңіздер, сондай ғана дыбыс шығып тұр қазіргі жағдайда. Қосымша тыныс жолдары анықталған жоқ. Оны қашан анықталатынын ертең сабақта айтасыздар. Келесі бронхиальды тыныс деген бар, осыны студенттер түсінбейді қанша айтса да. Бронхиальды тыныс деген ол қатаң тынысқа жатады. Харпіне ұқсас, оның нүктелері бар, ол біреу емес. Оның бірнеше нүктесі бар. Бірінші нүктесі мына неде көмекейде. Сондықтан мына қылқанша теміршегінің жанынан басын сәл бұрасыздар да, аузыңызбен демалуын сұрайсыз. Аузыңызбен демалыңыз. Міне. Осы дыбысты құлақтарыңызға құйып аласыздар. Анық естілетін нүктелер осы жер тағы да. Міне. Енді мына жерде мойылдырықтар. Міне. Ендігі қалған нүктесі төске жақын жерде ғана бірінші, екінші қабырғалық. Демалыңыз. Сәл өкпенің дыбысы қосылып жатыр. Өте жақсы. Енді тағы төске жақын жерде. Бұл жерде кеңірдектің бифуркациясы бар. Басқа жерден іздемеңіздер. Басқа жерде неге естілмейді? Басқа жерде естілмейтін себебі альвеоларлардың басымшылығымен байланысты. Олар негізі естіледі. Бірақ сіздердің естімейтіндеріңіз ол көп альвеола. Оның дыбысы күшейіп кетеді. Ал егер де мына кеуде бөлігінен осы тынысқа ұқсас, харпіне ұқсас, қатаң тыныстарды ести бастаңыздар, өкпе тіні тығыздалған, компрессия, обтурационный отелектаз, су жиналу, олардың бәрі бронхиальды тынысты өкпе тінінде естіртеді. Келесі жағы, әлі біткен жоқ нүктесі. Бронхиальды тыныстың нүктесі біткен жоқ. 7-ші мойын омыртқа тұсы. Демалыңыз ауызбен. Мына жерде. Енді бар ғой, 3-ші, 4-ші кеуде омыртқасының тұсы. Қалған жерде естілмейді. Тағы да.
нәждіңше естілмейді. Яғни тыныс алу мен тыныс шығару фазасында ұзағырақ және қатаңырақ естілетін хапне ұқсас тынысты айтасыздар. Бронхиалдық тыныс деп нүктелерді түсінікті ма? Қай жерге қойғандарыңызда бірақ нүктені көрсетіп жүрмеңіздер. Бұл тыныс нормада өкпесінен естілмейді. Түсінікті, иә? Өте жақсы естілді жаңа кімде? Шансқанда өте жақсы естілді. Бронхлары таза. Енді бронхофония деген көрсете кетейік. Бұл әдістеме қазіргі жағдайда қолданылмайды. Бірақ та ол сіздердің сабақтарыңызда бар, тематикада. Сондықтан сіздер оны білу керексіздер. Бронхофония деп отырған ч деген дыбысты ол сыбырлап айту керек, және перкуссия жасайтын нүктелерден жай жүріп өтесіздер. Чашка чай. Иә, соны бірақ сыбырлап айтыңыз. Мен болғанша. Алдыңғы бөліктерде негізі кішкене шылдаған дыбыстар естіледі. Өйткені жақын ғой. Негізі алдыңғы бөліктерден естілді, ол енді өтірік айтамайсыз ғой, естілген жоқ дейді. Қалыпты жағдайда естілмейді деп жазылғанымен ол алдыңғы бөліктерден бәрібір естіледі. Бірақ та сіздер өкпенің басқа бөліктерінен, өкпе тінінің өзінен анығырақ еститін болсаңыздар, ол өкпе тінінің қатты тығыздалған, әсіресе пневмонияның екінші сатысында. Түсінікті ма? Сұрақ бар ма? Осы апай ауысып істеген кезде Иә, рахмет сізге.